Ақтөбедегі Шағала шипажайының тәрбиешісі бүлдіршінге қол жұмсады. Қызметкердің бұл әрекеті бүгін әлеуметтік желілерде тарап кетті. Бір топ баланың алдында кішкентай бөбекті өзінше жазалаған азаматқа енді қандай шара қолданылады? Тілшімізді тыңдайық. Интернет бетін парақтап отырған оқырманның жүрегін селкеткізген бұл бейнетаспаны Шағала шипажайындағы бөбектердің бірі түсірген. Оның айтуынша мұндай қатыгездікке мекеме қызметкерлері жиі жол беретін көрінеді. Бірінші болып дабыл қаққан ата-аналар, артынша тәртіп сақшылары мен құзырлы орган өкілдері тексеру жұмыстарына кірісіп кетті. Полицейлер зардап шеккен бала мен оқиғаны көзімен көрген кішкентай куәгерлерден мән-жайды анықтауда. Қылмыстық іс қозғалды. Кәмелетке толмаған баланың тәрбиелеу жөніндегі міндеттерін орындамау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Дене жарақатының болуы мен ауырлығын анықтау мақсатында сараптамалар тағайындалды. Қазір облыстық әкімдік жанынан құрылған арнайы комиссияда тексеруге кірісті. Бүлдіршінді соққыға жыққан тәрбиешімен қатар оның қасында қарап отырған ересек жанның да әрекетіне тиісті бағасын беруі тиіс. Әзірге шипажай басшылығы екеуінде жұмыстан босаттық дейді. Мекеменің бас дәрігерінің айтуынша, мұндай оқиға шипажайда бұрын-соңды болмаған. Негізі 30 жылдан астам жұмыс істейді екен біздерде осында тәрбиеші болып деген. Бұрын соңды оның артынан осылай шағым не арыз түспеген. Тәрбиешіні бүгін шақырып жаңа түсініктеме алдық, толық мойындап тұр. Қазір Шағала облыстық балалар сүйек өкпе туберкулезі шипажайында 100-ден астам бүлдіршін ем алып жатыр. Мұнда олар дертті болған жақындарынан уақытша оқшаулау үшін жеткізіледі. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.